Алматы трагедиясынан кейін ешкімнің қателесуге құқы жоқ. Ең бастысы халықтың әл-ауқатын жақсарту, табысын өсіру, елдегі әлеуметтік теңсіздікті жою. Әлеуметтанушылар қаһарлы қаңтардағы қаралы оқиғаның ең басты себебі осында жатыр дейді. Әлеуметтану ғылымында стратификация теориясы деген ұғым бар. Басқаша айтсақ, қоғамның бай мен кедейге жіктелуі. Кезілген қоғам қара мен төреден құралған, бірақ соның арасы тым алшақтап кеткенде елдің тынышы кетеді. Әлеуметтанушы Рамазан Салықжановтың сөзінше, кешегі бүліктің басы осы әлеуметтік теңсіздікте жатыр. Біз соңғы 10-15 жылдағы экономиканың жақсы жетістіктерін осы төменгі әлеуметтік топты үлкенірі әлеметтік тапты орта деңгейге жеткізе алмадық. Нәтижесінде жаңағы қарап жүрсеңіздер, жаңағы қаңып жүрген жастар кешегі мына бүкіл жайтты төңкеріп берді. Ол жерде шын мәнінде де идеяға берілгендер де бар шығар, және де сонымен қатар өздерінің осы кездегі жағдайына ашынып, жаңағы не әке шешесінен көмек жоқ, не өзінің нақтылы жаңағы тіршілігі жоқ, енді ондай азамат тепсе темір үзетін жігіт не істейді? Ол жаңағы сол өзі ашу ызасын осындай дүмпу кезінде көрсетеді. Болары болды, бірақ бояуы сіңіп үлгерген жоқ. Осы сәтті пайдаланып, әлеуметтің әлеуетін көтеретін шешімдерді қабылдап алуымызға жеттейді саясаттанушылар. Осайша еститін мемлекеттен істейтін мемлекетке айналу керек. Және бұл ретте депутат Берік Әбдіғалидің ойынша, мемлекеттің басты месседжі қарапайым қазақстандықтардың табысын арттыру болуы тиіс. Мемлекеттің табысын арттыру емес, бірінші кезекте халықтың табысы да көбеюі керек. Экономика өскесін, халықтың да әл-ауқаты жағдайы өсу керек. Әлеуметтік мәселе бүгінгі күні бағалар қымбаттап жатыр, бірақ елдің табысы өсіп жатқан жоқ. Осы күндері біз тыңдаған мамандардың тағы бір ұнаған пікірі: біздің қоғамға жаңа бағдар, жаңа үлгі, жаңа құндылық қажет. Байдың образы көпшілікке таралып кетті. Бәріміз сол образды қуып кеттік, соған жетеміз деп кеттік. Баспана керек, көлік керек, уақыт керек, көп керек деп материалдық құндылықтар. Ұлттық бір мәдени адамгершілік құндылықтарымыз қалса да, біз ол құндылықтарды жастарға бере алмадық. Жаңа үлгі керек. Жаңа үлгіні қалай қалыптастыру керек? Ол үлкен мәселе, үлкен сұрақ. Президент айтқан жаңа Қазақстанның жаңа бағдарының нақты рецепті болмаса да, анығы сол, бізге тәрбиені, білімді күшейту қажет. Мұны президент мәжілістегі сөзінде де айтқан. Сапалы мұғалім болмай, жақсы ұлт тәрбиелей алмаймыз деген месседж менің ойымша өте жақсы шықты. Президентіміздің екінші сөзі бұл азаматтардың, халықтың, қоғамның өмір сүру деңгейі жақсы деп тек қағазда ғана маған бересіздер деген сөзі. Президенттің тапсырмасын орындау үкіметтің, жақсы оқу студенттің, өз кәсібін жүргізу бизнестің парызы. Яғни әркім өз ісін адалары тиянақты атқарса, Қасым Жомарт Тоқаев айтқан жаңа Қазақстанды құрудың түк қиындығы болмайды дейді мамандар. Гүлжан Марқабаева, қорытынды жаңалықтар.